Номері 9-шы дәріс. Тақырыбы: енгізу және шығару құрылғылары, жоспары, диск жетектер, компьютерге ақпаратты енгізу құрылғылары, компьютерден ақпаратты шығару құрылғылары. Диск жетектер. Бұл алуан типті тасушылардан мәліметтерді шығаратын оқуға, жазуға арналған физикалық құрылғылар. Диск жетектер ішкі немесе сыртқы бола алады және кабель не өткізгішсіз жалғастыру арқылы компьютерге қосылады. Сол кабельдердің өзі ішкі диск жетектерде де бар. Мәліметтер кабелі компьютер порттарының біріне қосылады. Ал қоректену кабелі қоректену көзіне қосылады. Төменде жұмыс бекеттерінде тым кең тараған диск жетектердің сипаттамалары келтірілген. Қатқыл диск. Бұл мәліметтердің компьютердегі негізгі қоймасы. Компьютерлердің көпшілігі құрамдас қатқыл дисклермен жабдықталған. Оған қосымша бағдарламаларды орнатады. Онда файлдарды әзірлейді және әртүрлі мәліметтерді сақтайды. Компьютерде сатып ала отырып, сендер қатқыл дискінің сыйымдылығы сипаттаманың алғашқы жолдарында келтірілгенін көресіңдер. Қатқыл дискінің сыйымдылығы әртүрлі компьютерде айырмашылықтары болады да, байттармен өлшенеді. Қатқыл дискілердің сыйымдылығы әдетте гигабайттармен немесе терабайттармен өрнектеледі. Гигабайт шамамен миллиард байтқа тең. Қазіргі заманғы дербес компьютерлерде сыйымдылығы 250 гигабайттан жоғары, ал серверлерде сыйымдылығы одан да үлкен қатқыл дискілерді орнатады. Өйткені желінің клиенттері өздерінің мәліметтерін әдетте серверлерде сақтайтындықтан қосынды көлем өте ғаламат болады. Серверлерде бірнеше қатқыл диск болады. Жалпы сыйымдылығы терабайттармен өрнектеледі. 1 терабайт 2-нің 40 дәрежесіндегі байтқа тең болады. DVD дисклердің жетектері. Мәліметтерді жинақы дискілерді жазуға, күйдіруге және оқуға мүмкіндік береді. DVD дискілер бұл жүздеген мегабайт мәліметтер сиятын ауысымды тасушылар. Мөлшерінің онша үлкен еместігі және айтарлықтай сыйымдылығы арқасында бағдарламалардың көптеген дискілері қазіргі уақытта осы тасушыларда таратылады. Осы тасушылар үшін мәліметтерді тек оқуға, оқу мен жазуға қабілетті диск жетектер, сонымен қатар құрама жетектер бар. DVD дисклер мен жинақтауыштардың екі стандарты бар: минус және плюс. DVD стандарты кеңірек тараған. Macintosh пен ДК мен үйлесім, дербес компьютермен үйлесімді IBM компьютерлеріне сыртқы DVD диск жетектерін қосуға болады. Жинақы дисклерге жазу технологияларын жетілдіру жазатын жетектердің құнын төмендетті және де оларды компьютердің стандартты құраушысына айналдырды. Тасымалданатын жинақтауыштар. Сондай-ақ мультимедиалық тасушыларды оқуға арналған құрылғылар да өндіріледі. Мысалы, сандық фотокамералардың мәліметтерін жазатын флеш жадтағы немесе жад карталарындағы тасушылар. Бұрын мұндай құрылғылар тек сыртқы болған, бірақ оларды барған сайын жиірек жүйе блогына құрамдастырады. Осылай фото мен бейне камерадан және басқа құрылғылардан мәліметтерді бірден компьютерге қайтара жазу жеңіл. Басқа жинақтауыштар. Кез келген диск жетектер мәліметтерді оқуға, ал көпшілігі оларды жазуға да қабілетті. Бірақ мәліметтерді сақтауға және оларды алмасуға арнайы арналған құрылғылар да бар. Әдеттегідей бұлар сыртқы құрылғылар, оларға мыналар жатады. USB дисклер компьютердің USB портына тікелей қосылады. Тым жинақы мөлшері мен пошымына қарай оларды жиі дисклер, автоқаламдар деп атайды. Олар мәліметтерді алмасуға пайдаланатын сыртқы құрылғылар арасында ерекше танымал. Сыртқы және гибридті қатты диск, сыртқы HDD тасымалданатын деп аталады. Мұндай ақпарат тасымалдаушылары қарапайым қатты диск болып табылады, бірақ
Олар төмен тұтынылатын қуатқа негізделген. Себебі олар USB және IEEE 1394 интерфейстеріне қосылады және олардың өлшемдері кіші болуы керек. 1.8 және 2.5 дюйм. Мұндай тасымалдаушы құрылғылар көбінесе соққыға төзімді корпусқа ие және жылжымалы сақтау құрылғылары ретінде әрекет етеді. Гибридті HDD дискілерге флеш жады бар дискілер кіреді. Осындай қатты дискілерді деректер алмасу кезінде жылдамырақ деп атауға болады. Әсіресе ақпаратты жазу және оқу кезінде. Оның суреті мына жерде келтірілген. Компьютерге ақпаратты енгізу құрылғылары. Ақпарат пен басқару командаларын енгізетін негізгі құрылғыларға пернетақта тышқан тәрізді тетік және сканер жатады. Осындай функцияларды бұлардан өзге жарық қаламұштары, жарық сезгіш, планшеттер, джойстиктер, компьютерлік ойындарда қолданылатын қолмен басқарылатын тетік және де басқа да мәселелерді шешуге қолданылатын құралдар орындайды. Пернелік тақта. EMG мәлімет енгізетін ең негізгі құрылғы пернелік тақта болып саналады. Ол арқылы мәтіндік ақпаратты теріп, әртүрлі командалар енгізіп орындауға болады. Тышқан тәрізді қол тетік пернелік тақтамен бірге EMG-ді басқаруға арналған. Бұл тегіс стол бетімен жылдам жылжи алатын, қажет болғанда оның 2-3 батырмасының бірін баса отырып, белгілі бір әрекетті орындауға болатын. Қолмен басқарылатын кішкене тетік сканер. Қағазға жазылған мәліметтің кез келген түрін сурет, сызба, кітап мәтіні оптикалық негізге сүйене отырып компьютерге жылдам енгізе алатын құрылғы. Бірақ енгізілген ақпарат графиктік түрге айналып, оны бірден өңдеу ісін жүргізу қиынырақ болады. Ол суреттерді, сызбаларды компьютер жадына енгізе алады. Мәлімет енгізу оңай, әрі жылдам орындалады. Компьютерден ақпаратты шығару құрылғылары. Ақпарат пен басқару командаларын шығаратын негізгі құрылғыларға монитор, ақпарат жинақтауыштар, принтер және плоттер кіреді. Принтер мәтіндік және графикалық мәліметтерді компьютердің жедел жадыда қағазға басып шығаруға арналған. Ол рулон қағаз түрінде де парақта бола береді. Принтерлердің негізгі артықшылығы олар көптеген қаріп түрлерін пайдаланып, күрделі мәтіндерді басып бере алады. Шрифт түрлеріндегі әріптердің биіктігі, ені, олардың ара қашықтығы, интервалдары әртүрлі болады. Әрбір адам мәтінді қағазға шығарар алдында өзіне керек қаріп түрін және басқа баспа параметрлерін таңдап, қағаздың мөлшері мен жолдың енін сәйкес күйге келтіріп алу тиіс. Осыған байланысты матрицалық принтерлердің тар және күймелі түрлері бар. Жұмыс кезінде компьютердегі мәліметтің өте көлемді болатынын білген дұрыс. Ол экран мөлшерінен әлдеқайда үлкен болып, мыңдаған жолдардан тұра алады. Оның көлемі тек компьютер жадындағы бос орынмен және бағдарлама ерекшеліктерімен анықталады. Сол себепті мәлімет қағазға басыларда әр жолдың ені анықталып, қаріп ерекшеліктері мен интервалдарға шеттегі бос орындарға байланысты мәтін беттерге бөлінеді. Принтерлер графиктік сызбаларды, суреттерді түрлі түсті етіп басып бере алады. Соған байланысты олардың көптеген модельдері бар. Принтерлердің матрицалық, лазерлік, сия бүркіш және термографиктік түрлері бар. Соңғы кезге дейін ең көп тараған арзан әрі пайдалануға қолайлы лазерлік принтерлер болып саналады. Оларда қағазға таңба салу лазерлік сәуле арқылы жүзеге асырылады. Матрицалық принтерлерде баспа тиегі қағаз жолдарымен жылжи отырып, керек кезінде бояйтын лента арқылы қағазды символ суретіне сәйкес нұқып отырады. Сия бүркіш принтерлерде қағаздағы бейне арнайы сия тамшыларын бүрку арқылы шығарылады. Бірақ олар қалыңырақ қағазды және тұрақты түрде қадағалап қарап тұруды керек етеді. Бұл принтерлер жоғары сапалы қағаз түрлерін және сияны жиі керек етеді. Лазерлік принтерлер ксерография принципін қолданатын құралдарға жатады. Бұларды
әріп бейнелері электрлік тәсілімен бояу жұқтырылған доңғалақ арқылы қағазға түседі. Доңғалаққа әріптер бейнесіндегі бояу жұқтыру компьютер командалары арқылы лазерлік сәулелермен жүргізіледі. Қағаз бетіндегі бір дюйм аумаққа 300-ден 2400 нүктеге дейін салу мүмкіндігі бар. Сол себепті таңбалар сапасы жоғары болады. Сонымен лазерлік принтерлер өте сапалы басылым бере алады және жылдамдықтары да жоғары. Орташа есеппен алғанда секундына 330 символ басып бере алады. Плоттер. Плоттерде мәліметтерді негізінен графиктік ақпаратты қағазға шығарады. График сызғыштар жобалау жұмыстарын автоматтандыруда әртүрлі сызба түріндегі бейнелерін басып алу үшін қажет. Бұлар бір түсті, түрлі түсті болып және де сызу сапасына қарай бірнеше топтарға жіктеледі. Модем бұл компьютерлерге телефон желісі арқылы мәліметтер алмасуға мүмкіндік беретін құрылғы. Компьютер мәліметтерді телефон желісі бойынша басқа компьютерге беруге дайын болған кезде модем компьютерден сандарды сондай толқындарға түрлендіреді, яғни оларды модульдейді. Егер модемге ақпарат толқындар түрінде келетін болса, онда оларды компьютерге түсінікті сандарға түрлендіреді, кері модульдейді. Қорыта келе, бұл дәрісте диск жетектерге түсінік берілді. Компьютерге ақпаратты кіргізетін және одан шығаратын құрылғылар туралы мәлімет берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.